бисмиллахи рохманир рахим алхамдулиллахи робби аламин уа құрметті тыңдарман қауым бүгін біз бүкіл үмметке арналған маңызды сабақтар атты кітапта келтірілген құран кәрімнің қысқаша сүрелерімен танысуды жалғастырамыз әл фил сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен фил мұхаммад раббыңның піл иелеріне не істегенін көрмедің бе яғни сен уа Мұхаммад және сенің заманыңда өмір сүретін адамдар Аллах тағаланың қасиетті қағбаны бұзып тастау үшін келген эфиопиялық әскермен не жасағаны туралы ой салмадыңдар ма олар осы туралы ойланып аллахқа иман келтірмейді ме сол кезде еменге ие иелік еткен әрі христиан дінін ұстанатын эфиопиялықтар қағбаны бұзып тастау үшін әскерімен жорыққа аттанды олар қағбаға жақындаған кезде аллах тағала оларға қарсы топ топ құстарды жіберіп бұл әскерді жойып жіберді бұл аллах тағаланың адамдарға көрсеткен ұлы мұғжисасы болатын бұл оқиға пайғамбарымыз мұхаммадтың саллаллаху алейхи уасалам пайғамбарлық миссиясынан қырық жыл бұрын орын алған болған әрі мұхаммад саллаллаху алейхи уасалам пайғамбар болған кезде сол оқиғаны көрген кейбір куәгерлер әрі де тірі болған ол аллах олардың яғни эфиопиялық әскердің айлакерліктерін босқа жібермеді ме аллах тағала олардың қағбаны бұзып тастап оның тұрғындарын тұтқынға алу жоспарларын бұзбады ма аллаһ оларды осы қалаға жеткізбей жойып жіберді ендеше сенің осыны білетін халқың аллах тағала оларды оның елшісін оның кітабын теріске шығарғандары және адамдарды аллаһтың жолынан қайтарғандары үшін дәл соларда етіп жойып жіберуінен қорықпайды мааллах оларға топ бұл, топ құс жіберді бұл теңіз жақтан топ топ болып ұшып келген қара құстар болатын олардың әрбірінде үш тастан болатын екі тас аяқтарында ал біреуі тұмсығында құстар оларға күйдірілген балшықтан жасалған тас атты әрбір тас жасмықтан үлкендеу әрі бұршақтан кішілеу өлемде әрі тозақта күйдірілген балшықтан жасалған болатын оның әрбірінде ол кімге арналған болса дәл соның аты жазылған еді сонда аллах оларды яғни сарбаздарды желінген топан сапан тәрізді қылды шейх абдурахман Сади бұл ардақты аяттың тәпсірінде былай деген бұл құран қиссасы аллаһтың құдіретінің айқын дәлелі ол ұлы істерді жасап құлдарына жаңашырлық танытады және бір құдайшылықтың ақиқаттығы мен елшісінің саллаллаху алейхи шыншылдығына бұл тартпас дәлелдер келтіреді қағбаны қиратуға аттанған піл әскеріне не болғаны жайлы ойлаңыз шабуылшылар бұл жорыққа өте жақсы дайындалған еді қасиетті жерді жою үшін олар үлкен бір пілді жабдықтап йемендіктер мен эфиопиялықтардан құралған үлкен әскерін жинады бұл әскердің күшті болғаны соншалық арабтар оларға қарсы тұра алмады олар аллаһтың қасиетті мекке қаласына жақындаған кезде меккеліктер оларға қарсылық көрсетпеді олар іргерлеп келе жатқан әскерден қорқып меккеден шығып кетті сонда аллах тағала оларға қарсы күйдірілген балшықтан жасалған қызыл ыстық тастарды көтерген құстардың тобын жіберді олар әскерге тас лақтырып олардың барлығын жойып жіберді кенеттен бәрі тынышталып соққа жықылған жауынгерлер шайналған жарма тәрізді нәрсеге айналды осылайша аллах тағала әлемді олардың зұлымдығынан құтқарып айлаларын өздеріне қайтарды бұл оқиға көпшілікке жақсы белгілі пілді әскер аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам туылған жылы жеңіліс тапты бұл оқиға исламның келуінің алғашқы жаршысы әрі мұхаммадтың саллаллаху алейхи уасалам пайғамбарлығының ақиқаттығына куәлік болды қорай сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен Пайғамбар мұхаммад солардан шыққан құрайыштықтардың біріккеніне қызығып тамсаныңдар. шита -са Олардың сауда керуендерімен қыста еменге әрі жазда шамға жол жүру кезінде бірлікте болғанына яғни осы саудалары оларға арабтардың арасында ерекше мәртебе бергеніне әрі қағбаның жанында тұруы себепті олар сонсыз ешқандай сауда сапарларына шыға алмайтын қауіпсіздікте болғандарына тамсаныңдар көптеген тәпсіршілердің пікірінше бұл сүре өзінің алдыңғы сүренің мағыналық жалғасы болып табылады демек аллах құрайшықтардың амандығы үшін піл әскерін жазалады сонымен бірге аллах тағала меккеліктерге қыста йеменге жазда шамға тиімді сауда сапарларын ұйымдастыруға көмектесті оларға қарсы зұлымдық жоспарлағандарды жойып сол арқылы қағба мен меккеліктерді арабтардың алдында жоғарылатты арабтар оларды қатты құрметтеп сауда керуендеріне кедергі келтірмейтін сол себепті аллах тағала әрі қарай оларға раббылары өздеріне көрсеткен нығметтеріне шүкір етуді бұйырып былай деді ендеше олар осы үйдің яғни қағбаның раббысына құлшылық қылсын яғни ол оларға осы қағбаның жанында тұруды нәсіп етіп олар осы арқылы кең танылғандығы үшін ғана олар оған қызмет етіп құлшылық жасаулары және пұттарына құлшылық жасауларын тастау керек еді. Мин мин хауф. Ол оларды яғни құрайшықтарды аштықтан кейін тамақтандырып қауіп қатерден аман қылды. осы жыл сайынғы екі маусымдық сауда сапарларына шығуларынан бұрын құрайшықтар үнемі қатты аштықтан азап шегетін ал олардың қасиетті мекенде өмір сүруі олардың басқа үнемі өзара соғысатын араб тайпаларының арасында қауіпсіздікте болуына кепіл болды аллах тағала оларды қағбаны бұзуға келе жатқан эфиопиялық әскерден де қауіпсіз етті яғни қағбаның раббысына ешкімді серік қоспаңдар және оған ғана құлшылық етіңдер ол сендерге дүниелік нығметтердің ең үлкенін ризық пен қауіпсіздікті берді осының өзі ғана сендерді шүкіршілік пен ризашылық танытумен міндеттейді Аллах бүкіл болмыстың раббысы бірақ бұл сүреде қағба басқа жаратылыстардан өзінің қадір қасиеті мен ұлылығы себепті ерекше аталып айтылған раббымыз бізге сыйлаған барлық нығметтерің үшін саған мақтаулар болсын әл маун сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рахымды аллахтың атымен Әру әйт уа пайғамбар сондай қияметтегі сый жазаны өтірікке шығарғандарды көрдің бе яғни сен болашақта есеп хисаппен сый немесе жазаның болатынын ақиқат екендігін мойындамайтын кім екенің білгің келеді ме? Міне сол жетімді қақпалап қуады яғни одан жетімге тиісті болған нәрсені беру талап етілгенде ол оны қуып жібереді әрі тамақтанатын еш нәрсесі жоқ міскінді өзі де тамақтандырмайды әрі өзгені де оны тамақтандыруға қызықтырмайды Қайда тірілу мен азапты жоққа шығаратын және аллаһтың елшілерінің шындығына сенбейтіндер туралы ойланып көр олар жүректерінің қаталдығынан жетімдерді қуады және оларға жаңашырлық танытпайды олар аллаһтың сауабын алудан үміттенбейді және оның қатал азапты жазасынан қорықпайды олар адамдарды кедейлерді тамақтандыруға ынталандырмайды әрі өздері де мұны Мұндай намаз оқушыларға қиямет күнгі болатын қатты азаптан нендей өкініш олар намаздарына қатысты немқұрайлы оларды өз уақыттарында дұрыс орындамайды тәпсір бұл жерде намаз оқитын бірақ оған салғырт қарайтын адамдар жайлы айтылып тұр олар өздерінің намаздарын өз уақытында оқымағаны үшін және барлық парыз талаптарын орындамағаны себепті жойып жіберді мұның себебі олардың аллах тағаланың әмірлеріне немқұрайлы қарауы егер олай болмағанда олар құлшылық рәсімдерінің ең маңыздысы болған намаздарының жойылып кетуіне жол бермеседі. еді дәл сол намазға немқұрайлы қарағаны үшін олар сөгіс пен айыпқа лайық ал енді намазы орындау кезіндегі қателіктерге келсек онда әрбір адам қателеседі бұл кейде тіпті пайғамбарымызбен де орын алатын. Юрауын, олар, игі істерін өзгелерге көрсету үшін рия етіп жасайды әрі тіпті ұсақ заттарын бермей қояды шейх абдурахман а саади былай деген намазда немқұрайлылық танытқандардың жүректері өзгелерге жаңашырлық танытудан жұрдай әрі рия яғни көз бояушылық пен екі жүзділікке бейім болады олар жақсы істерді басқалардың мақтауына ие болу үшін ғана жасайды олар адамдарға тіпті әлдебір кішкентай ғана нәрсе де бергісі келмейді олар тіпті тостаған шелек балта сияқты әдетте адамдар бір біріне қодана тұруға тегін беретін нәрсенің өзінде де бергісі келмейді өздерінің шектен тыс ашкөздіктерінен олар тіпті мардымсыз мөлшердегі садақадан да бас тартады ендеше әлдебір құндылығы бар заттар туралы не айтуға болмақ бұл сүреде раббымыз мұсылмандарды жетімдер мен кедейлерді тамақтандыруға басқаларды да соған үндеп ынталандыруға намазды дұрыс әрі тұрақты оқуға әрі намаз оқығанда да басқа ғибадаттарды орындағанда да Аллахтың алдында шынайы ықыласты болуға яғни бүкіл құлшылықтарын тек Аллах үшін және сүннетке сай орындауға шақырған сондай ақ раббымыз адамдарды жақсылық жасауға басқаларға тегін көмектесуге әсіресе ыдыс шелек кітап және басқа да осы сияқты аса қажетті нәрселерді қолданып тұруға беруге ынталандырған жақсылық жасауға сараң болған кес келген адам ең ауыр сөгіске лайық ал аллах тағала бұл туралы жақсырақ біледі әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және оның сахабаларына аллах тағаланың игілігі мен сәлемі болсын дейміз